Саламатсыздарма құрметтік оқушылар. Бүгінгі өтетін тақырымыз алгоритмді программалау. Бұл сабақта сіздер алгоритмді программалау түрінде жазуды үйренесіздер. Біздер өткен сабақта алгоритм құруды үйренген едік. Енді осы сабақта сол құрған алгоритмімізге қарап, оған программа жазуды үйренеміз. Естеріңізде болса, бірінші сабақта біздер есепті шығарудың кезеңдерін қарастырған едік. Ол кезеңдерде бірінші есептің қойылымы кезеңі, екінші талдау, үшінші алгоритм құру кезеңі болған. Ал енді бүгін программалау кезеңіне келдік. Сіздердің кітабыңызда осы мысал берілген. Бұл мысал бір жасушалы амеба әрбір 3 сағатта 2 жасушаға бөлінеді делінген. 3, 6, 9, 12 және 24 сағатта қанша амеба болатыны анықтаңдар. Осыны осы есептің қойылымын жазып шыққан, яғни қалай жазылады, атауы қойылады. Бірінші амебалар санын анықтау деген, кейін сипаттамасы, берілген уақыт ішінде амебалар санын анықтау, енгізу. Нені енгіземіз? Бастапқы уақыт және амебалар санын енгіземіз. Шығару. Берілген уақыт ішінде амеба санын шығару керекпіз. Осылай қойылым жазып шығамыз бірінші кезең бойынша. Екінші кезеңде талдаймыз. Бұл жерде талдау көрсетілмеген. Үшінші кезеңге өтіп кеткен. Яғни үшінші кезеңде алгоритм құрамыз. Алгоритмді псевдокод түрінде жазуға болады, немесе блок сызбада жазуға болады. Псевдокод түрінде осылайша жазып шыққан блок сызбада өздеріңіз білетін түрде осылай сызып шыққан. Яғни бұл жерде есептің қойылымын осы сызбаға қарап түсініп алайық. Ай 3 деп басталған count 1 деген, сосын ай 24-ке дейін, 24-тің өзіне кіреді. Егер содан кіші болса, онда count-ты 2-ге бөлеміз. Сосын айды басып шығамыз. Ай сағаттар басып шығамыз. Әр қадамда ай 3-ке артып жатады. Ай 24 болған кезде соңғы қадамда да осылай шығарып болсын. Болғасын. Келесі қадамда ай 27 болған кезде, яғни 3 қосылған кезде жоққа өтіп кетеді. Жоқта кейін аяқталады сонымен. Осыған қарап программа жазылған, сосын міне программа ай 3-тен басталған. Count 1-ден басталған, яғни мына жерінен салыстыратын болсақ, міне ай 3-тен басталған, count 1-ден басталған, міне ай 3, count 1. Сосын цикл, мынау цикл ай 24-ке дейін. Ай 24-ке дейін осы циклдың ішінде count 2-ге көбейтіп жатады. Мына жаққа қайтып келсек, міне count 2-ге көбейтіліп жатыр. Дәл осыны мына жерге жазып шыққанбыз. Сосын баспаға шығару керек. Міне баспаға шығарылып тұр мына жерде. Count-ты шығарғанбыз. Count. Сосын айды 3-ке артып жатты. Әр қадамда артып жатады. Мына жерде де міне ай 3-ке артып жатады. Осылай жалғаса береді жұмыс. Қашан тоқталады? Егер ай 24-тен үлкен болып кеткен жағдайда тоқтайды. Енді осы программаны жүргізіп көрейік. Көшіремін. Мына жаққа тастаймын да, F11-ді басамын. Міне, істеп тұр. 2, 4, 8, 16 деп артып жатыр әр қадамда. Жалғастырамыз. Сіздердің кітабыңызда сынып жұмыс ретінде осы берілген. Бұл жерде мына алгоритм бойынша C++ тілінде программа жазыңдар деген. Яғни мынау берілгенде осыны программа жазу керек осыған. Сіздер осы жерде паузаны басып тұрыңдар. Сөйтіп өздеріңіз программа жазып көріңіздер. Сосын менікімен тексересіңдерді салыстырып. Мен бүйтіп жазғанмын. Бұл жерде не болып жатыр?
Salstrike. Yani A mene S berilgen. Yani dəl sonda mende de berilgen programmasında A mene S'ti jarayaladım. Sosun mana yerde S 0 A 1 deyip alğaşıqda mən derim berib jatır. Men de so programmada S 0 A 1 deyip mən berdim. Sosun cikldin bası degen CB degen cikldin bası ol jerde A 10-ga deyin 10-nın özüde kiredi. Men de so while cikl aldım. A 10-ga deyin 10-nın özü kiredi degeni mana тең дегенді қойсам болды, жеткілікті. Сосын циклдың ішінде S-ке A-ны артып жатамыз, қосып жатамыз. Ал A-ға 1-ді қосып жатамыз. A 1-ге артып жатады, S-ке A-ны қосып жатамыз. Дәл соны жазғам. S-ке A-ны қосып жатырмын. Әр қадамды A-ның өзі 1-ге артып жатады. 1-дей. Сосын цикл аяқталады. Циклдың соңын кейін S шығарамыз. Циклдың соңы деген бізде цикл үсті мынау соңы. Сосын S шығарамыз. S-ті баспаға шығарамыз. Яғни Cout-пен S шығарамыз. Сосын соңына барады. Соңы деген цикл үсті мына бір жер. Мына соңы болады. Осы программаны жүргізіп көрейік. Yürü besi degen çıkıp dur. San, yürü besi degen ne eken tüsünü kerek. Tüsünü kerek. Yani bu jerde bulay karasak A 1'den bastap A 10'a deyin sandarın kosuntısı. Sonu çıkarıp jatırmız. Kosup çıksak şınımen de yürü besi çıkadı. Demek programımız dursuz dep dur. Kelesi mınanday tapsama berilgen sınıf jumısı retinde ana algoritm boyunca programma yazınlar degen algoritm berilgen blok sızba türünde oğan programma yazı керек. Sizler osı жерде tağı pauza basıp durunlar. Sütüp özleriniz yazıp görünler. Sosun programmanızdı menikine salsıp bölesinler. Men bitip жазсам. Qaytadan mana jerde S menen I berilgen, alqashqi mandir berilgen, mana S menen I berib qo'yibdi. Alqashqi man berilgen 0 menen 2. S ga 0, I ga 2. Mana jerde de shunday S ga 0, I ga 2 deb berilgen. Sosin sikl. Mana jerde mana sikl I 20 ga deyin, 20 ning o'zida kiradi. Mana dal soni I 20 ga deyin, 20 ning o'zida kiradi deb siklga qo'yganman. Sosin siklning ichinde I'ды S-ке қосып жатамыз. Ал I'дың өзі 2-ге артып жатады әр қадамда. Міне дәл сол I'ды S-ке қосып жатырмын әр қадамда. I'дың өзі 2-ге артып жатады. Сосын бұл қайталана береді. I 20-дан үлкен болған кезде аяқталып қалады. Міне дәл сол үлкен болған кезде аяқталып, сөйтіп мына жерге соңына келеді. Циклдың соңы. Сосын экранға S шығарамыз. Экранға S шығарамыз. Тексеріп көрейік бұны жүргізіп. Жүз он шығып тұр. Міне түсінейік. Не болып жатқан. Бұл жерде A 2'den bastap 20'a deyin sandar. Yani jup sandar. A 2 bulat keles. A 4 bulat. Sebepine jerde 2 artıp jatır. 2 artıp jatır. A 4 bulat 6 bulat. Sebepine solarının kosuntısı. Yani sorap tur. Solarının kosuntısı. Ve kosup çıksak şınımen de 110'a ten buladı. Yani birden bastap 10'a deyin sandarda kosup durup son 2 köbeysek de sol 110 çıkıptı. Keles. Endi bulay esepterse kurik. Sizlerde kitapta praktikum algoritm programmalau degen jeri bar.
A деңгейі есептер бар, B деңгейі есептер бар, сосын S деңгейі есептер бар. Соның мына соңғы жағын қарайық. S деңгейіндегі есептерді қарап шығайық. Осының мен үшеуін істеп берейін қатарына. Сіздер кейін сіздерге біреуін үйге тапсырма ретінде беремін. Яғни солардың біреуі мынау бірінші алма ағаштан бір алма үзіп алынады. Екінші ағаштан екеу, үшіншіден үш, төртіншіден төрт және тағы басқа. Ең соңында 15-ші алма ағаштан 15 алма алынады. Барлық 15 алма ағаштан неше алма үзіп алынады? Осыны шығарып көрейік. Енді мына бас жағын жазып отырмай мынаны көшіре салайын. Мына жерге айнымалы сумма дейік. Жалпы алма саны. Сумма алғашқыдан 0-ге тең болсын. For циклмен ай бірден бастап бірінші алма ағашы 15-ші алма ағашқа дейін, бірінші алма ағаштан бастап 15-ші алма ағашқа дейін алма 15-ші алма ағаштың өзі де кіреді, міне тең деп қойдым. Сөйтіп мына жерде айды арттырамыз, әр қадамды бірге артып жатады. Сумма тең сумма қосу айдың сол алма ағаштардағы алмалар санын қосып жатамыз әр қадамда. Сосын экранға сол сумманы шығарамыз, қанша алма ағаш болғанын көру үшін. Болды, тексеріп көрейік. 120 алма ағашы болады екен. Шынымен де сондай ма? Бұны білу үшін тағы бір жолын істеп көрейік. Екінші жолын. Екінші жолы қазір. Көшірем. Бірден бастап 15-ге дейінгі сандардың қосындысы. Яғни бұл жерде сұралып тұрған нәрсе. Оның формуласы бар математикада. Бірден бастап сандардың қосындысы, ол формуласы былай болады. Яғни бұл да керегі жоқ екен. Он бес алма ағашы бар, көбейту 15 қосу 1 деген формула бар, соны 2-ге бөлеміз. Болды, осы ғана сұралған нәрсе. Осыны тексеріп көрейік. Бұл да 120 шықса, демек дұрыс болды. 120 шығып тұр. Енді мен мына формуланы сіздер математикадан түсіндіріп отырмай ақ қояйын. Математикада ол жаңа нақты берілген санның бірінші сан мен соңғы санның қосындысы, яғни бірінші сан мен соңғы санның қосындысы нешеу болса, соншаға көбейтіп соны 2-ге бөлеміз. 120 шығып тұр. Бұл жерде біз талдау жасадық. Мынау ұзын жолы талдау жасағасын біз түсіндік. Мына формула, одан да формуласын тауып мына жеңіл жолмен жасадық. Яғни бірінші кезеңде біз тапсырманың берілуін жазуды үйренген едік. Сосын екінші кезеңде естеріңізге түсіңде талдау жасау деген кезең бар еді. Осы жерде мына талдау жасағанға кіреді. Яғни біз қысқа жолын таптық, осыны жаздық программасын. Келесі есеп. Есептеңдер. 99, 98 мындай есеп сандар берілген, соның қосындысын шығару керек. Яғни 99 алу 98, одан кейін 97 алу 96, одан кейін 95 алу 94 деп әр санның
Al çıksak, bu yerde 100 bin insan bolsa, bu bazı hesaplık koyarız. Basın cihazı oturma olsun, benim lejerim Allah salam. Yani dəl sol tasma da birliğin diye yazamız. Basta talda oturmayız. For int i 99'dan basta. I 0 gideyim. 0'ün özü 20 miydi mi ne? Her kadamda i kimi yapacaksın? 2'ye. Sürtüp ekranga çıkarayık standart. Ay. Summa дегенді қойып, мына жерге summa керек болады. Integer summa. Ол алғашқыда 0 екен. Summa тең summa. Қосу. Yaz kurik, set kurik. Ne karab durgan bolsanızlar 99 alu 98 kosu 97 alu 96 keteye beredi. Birge deyin. Sosun en sonunda 50 çıktı. Cevabı 50 çıktı. Kitapta berilgen anday 98 mine dal sonu biz set gördük. Endi mananı yazgan sebebi ne istelip jatkan özüm közümen körü üçin osılay yaza saldım. Bolup jatkan narseni körü üçin durs istelip jatkan ba durs Katyama son bölü için 99 alı 98 mi ne? Oslay bar radır. 3 alı 2 kosu 1 degen yeri var mı? 3 alı 2 kosu 1. Sosun alı 0 degen. 0'ü de alsan hiç de yapılmaydı. Ten 50 mi? Neticesi 53 atı. Dırs. Keles esip. Егер көшедегі үйлер 1-ден 80-ге дейін нөмірленсе, онда 9 сан неше рет кездеседі деген тапсырма берілген сіздерге. Басын жазып отырмау үшін мына жерден көше салайын. Айны малы жасаймыз. Endi payın basta. Kim? Birden 80'ge deyin. Birden 80'ge deyin. 80'nin özü de kiredi.
ay artıp жатат. Сол сандардың ішінде осы аралықта сандардың ішінде 4 саны неше рет кездеседі деген сұрақ қой жауап айтқанда. Оны былай тексереміз. Айды 10-ға бөлгенде 4-ге тең болса, онда n артады. Яғни n артады деген былай жасақ та болады. Плюс плюс десек те болады. Екеуі бір нәрсе емес. Сосын былай жазамыз. Мына жерде болатқан нәрсе ол бірінші таңбасы. Таңбасын тексереді. Ол мына жерде екінші тексереді. Екінші таңбасын тексереді. Сосын экранға шығара саламыз. Неше екен? Төрттер. Ондай төрттер 18 рет кездеседі екен. Мына жерде түсінуге әрекет жасайық. Бірден 80-ге дейінгі сандар. Бірден бастап 80-ге дейінгі сандарды неше рет қанша 4 кездеседі? 4 саны кездеседі. Кездеседі. Осындай сұрақ берілген. Енді біз былай қолмен жасап тексеріп көрейік. Сонда программамызды дұрыс қатесін білеміз. Бірден 10-ға дейін неше рет 4 сан кездеседі, бірінші соны біліп алайық. Одан кейін 11-ден бастап 20-ға дейін қанша, 12-ден бастап 20-дан бастап 21-ден бастап 30-ға дейін қанша, 31-ден бастап 40-қа дейін қанша, 41-ден 50-ге дейін қанша, 71'den 80'e gireyim. Şimdi bu yerden 1'den başlayıp 10'a deyin neşe? Neşe 4 var? 1 4 var. Bu yerde de 1 yu. Bu yerde 40'ın өзінде мына 4 деген цифра бар. Сөйтіп 34 дегенде тағы біреу бар. Екеуі мына жерде. Мына жерде өте көп. 41-ден бастап 44 дегенде екеуі бар. Мына жерде 44 деген санда екеуі кездеседі. Сондықтан мына жерде 10 бар.
Önce dedi brew. Şalkın işi buldum. Biz 15, 18. Şalkın 18 çıktı. Durs. Şimdi biz kalayı hesapladık. Ne yerde? Bu degen ne? Bunun mağanasını düşünüp aldık. Eğer kes kelgen sandı 2 tambal sandı немесе 1 tambal sandı 10'a bölsek birinci sıfır çıkadı. Birinci tambal çıkadı. Misal retinde 23 degen sandı 10'a bölsek bütün jağını alamız. Bu 2'ye teng bolat bütün jağı. Yani karap turgan bolsaңыздар mana jerde birinci sıfırasını alıp jatırmız. Yani mana jerde programmamızda ay 10'a bölüp ay degen birden bastap 80'ге дейінгі санды sonun birinci sıfırların bärin tekserip çıkamız. Sondaydan 4'ке чейін bolsa sonda mana endi artıp jatamız. Yani birinci sıfırların bärin tekserginde neşe ret 4 san kesesed sonu sanap çıktık. Sosun ay now degen ne sonu tüsünü olayık. Bu ikinci sıfırasını tekseret. Now ikinci sıfırasını misal retinde 25 25 10 desek o 5'ке тең болот. Yani ikinci цифрасын алат. İkinci tambasın алат. Мынаны табат. Енді мына жерде біз 1'ден бастап 80'ге дейінгі сандардың арасында 10'ға бөліп, yani ikinci цифраларын тексеріп шықтық. Сондайда неше 4 бар? Соны санап шықтық. Мына жерде түсіну үшін birinci tambalar neşe ekenin көрейік. Жалпы неше? Сосын İkinci tambalarda neşe 4 bar eken көреміз. Так, олай шығаруға болмайды деген бүйтеміз онда. Ал бәрін есептейді, сосын таңбасын шығарады. Былай қоямыз. Сонда бастан бастап бәрін тексеріп шығады. Birinci tamba, ikinci tamba. Al enimiz jalpı oyu. 1, 2 de koyuk. Uzun bulup kut 2 de. 1 kosu 2. 2 kosunuzu jalpı olup şartın. Sonunda mınanın sana odun gajet yok. Ne yerde onun orna. Az deyimin. 2 deyimin. 2 işten bulat sanıp şamız. Ne yerde 1 işten bulat sanıp şamız. Birinci tambalarda. Сөйтіп экранға шығарамыз. Бірінші тамбаларда неше 4 бар, екінші тамбаларда неше 4 кездеседі. Міне бірінші тамбада экранға нені шығардық? N шығарып кетіп шығар. 1, мына жерде 2 деген шығару керек. Кейін 6-ны шығарады.
yükünü arttırı gerek necirde. Özde arttırı gerek. Yani arttırı degende 3 plus 1 bir sıkta olup, yemesi 1 ten 1 olsun 1 de bir sıkta olup. 2 ten 2 olsun 1 de bir sıkta olup. Alğaşkıda olar 0 geken. Ne? Birinci tambaların da neşe 4 kezizek 10 eken. İkinci tambalarda 8. Sondayım aşında men de körek. Nejede birinci tambaların içinde 10, mine 40 degenin içinde 10 ret kezizek. Yani 40 40'tan bastap 50'ye deyin tek birinci tambası neşe 4'ü var. Birinci tambası neşe ret kança 4 var yani birinci tambasında alanda. Bu yerde 40 41 mine 2 3 4 5 6 sondaydan sanasak 9 var. 9 emas 40'tan bastap sanasak 10 var. 10 mine 10. Sosun kalgandarı ikinciden basın sanıp çıkkanda bu 8'den aydın. 2, 3 kosu 2, 5, 5 kosu 3, 8. Yani dört şıktır. Bu jöyde men sizlerge bana formulanı tüsündürüge hareket jasadım. Ay bölü 10, ne üçün 10 kol bölü jatırmız, ne üçün manday kıl jatırmız. Pascal'da bu mod deydi, al mınanı div deyip ayat. Pascal'da biletindir. Жарайды. Мынаны жасадық. Мынаны да жасадық. Енді бұл жерде мына ең соңғысы бар. Мына 7-ші. 7-ші тапсырма. Сенің туған күніңе қонақтар келді. Бірінші қонақ саған 5 раушан гүлін сыйлады. Ал әрбір келесі қонақ 5 раушан гүлге артық сыйлады. Егер соңғы қонақ 100 раушан гүлін сыйласа, саған барлығы неше раушан гүл сыйлады деген. Осыған енді өздеріңіз программа жасап көріңдер. Үйге тапсырма ретінде. Үйге тапсырма ретінде осыған міне жаңағы тапсырмаға программа жазып көріңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.